армысыздар құрметті телекөрермендер, бүгінгі хабар тақырыбы кооперация жүйесі іс жүзінде. Өздеріңізге белгілі, 16 жылдың 1 қаңтарынан бастап кооперация туралы жаңа заң күшіне енді. Биылғы жылғы елбасының жолдауында осы ауыл шаруашылығы саласына бөлек көңіл бөлініп, осы сала біздің экономикамыздың негізгі драйвері болып табылатынын айтты. Осы мәселе қалай іске асады? Бүгін дайындығымыз қандай? Кооперация жүйесін дамытуда қандай проблемалар бар? Осы туралы бүгін студия қонақтарымен мәселені талқылаймыз, ойымызды ортаға салайық. 5 жылдың ішінде 500 мыңнан астам жеке үй шаруашылықтары мен шағын фермерлерді кооперативтерге тартуға мүмкіндік беретін жағдай жасау керек. Өнімнің өңдеу сапасын жақсартып, тауарларды сақтаудың, тасымалдаудың және өткізудің тиімді жүйесін құру қажет. Еңбек өнімділігін белсенді түрде арттырып, өндіріс шығындарын төмендету керек. Тарихқа көз жүгіртсек, кооперация көне Грецияда, мысалы, Египетте осыдан 2-2,5 мың жыл бұрын болған екен. Бүгінгі күні кооперация дегеніміз не? Қалай түсінеміз? Кооперация барлық салаларда бар. Ол бәсекелестікті көтерудің амалы. Мысалы, мақұл енді бәсекелестік көтеру дейміз. Бірақ бір жағынан біз, міне, 4 шаруашылықпыз, 5 шаруашылықпыз. Бәсекелестігіміз күшті болу үшін біз бірігуіміз керек. Сонда қалай мысалы? Әрине, біз барлығымыз бірігуіміз керек. Басқа кооперативтермен бәсекелесіп болу керек. Өйткені мынау дүние жүзінде Америкада 60-70% ауыл шаруашылық орындары кооперативтерге неткен. Европада 80%, Японияда 90% ауыл шаруашылық орындары кооперативтерде. Әртүрлі экономиканың саласы бар, оның ішінде ауыл шаруашылық саласы бар. Қандай мысалы кооперативтер болуы мүмкін және қандай жұмысты бөліп қызметін атқарады? Ауылда мысалы 50 шаруа қожалықтары бар. Яңа алдында жаңа азаматтар айтып кетті ғой, жаңағы егістік жасау үшін. Мысалы, араңғысының 500 гектар жері бар. Оған тракторды алу үшін 50 мың доллар керек. Жаңғыз өзі алмайды. 50 фермердің ішінен ең болмаса оны қосылса, бірге жерінің көлемі де көбейеді, а жаңағы тракторды алуға да оңай тиеді. Ол жаңағы өсімдік мәселесін алсақ. Мал шаруашылық болсын, ол да солай. Қандай болса да оборудование алу үшін ол қымбатқа соғады. А бір фермерге, екі фермерге оны көтере алмайды. Бастары қосылса, сонда өнімді болады. Ортақ бұқадан жеке бұзау артық дейді. Қалай біз түсіндіруімізге болады? Бізде көрермендеріміз сұрауы мүмкін. Біз не үшін бірге деп? Ауыл шаруашылығы саласындағы мал шаруашылығы. Кооперацияны осы жаңа қабылданған заңның аясында қарайтын болсақ, мысалы, ол жерде екі кооперацияның түрі бар. Мысалы, тұтыну кооператив және өндірістік кооператив дейміз. Енді өндірістік кооперативті айтатын болсақ, ол жерде өндірістік кооператив, жаңағы Әуесхан ағамыз айтып кеткендей, ол жерлерін біріктіріп бір мәселеге қол жеткізу, мысалы, техника сатып алуға немесе оған тұқым сатып алуға деген сияқты. Ал тұтыну кооперативтерін алатын болсақ, ол тұтыну кооперативтер осы ол көбінесе жеке қосалқы шаруашылықтарға бейімделген кооперативтер болып келеді. Немесе кіші шаруашылықтарға. Неге? Өйткені олар мысалы бүгінгі күні өздерінің өнімдерін өндіріп жатады, бірақ сатуға қиыншылыққа теңеледі. Бір жағы сату, екінші жағы өндіру. Енді мен нақты сұрақ қойдым мен сіздер барлықтарыңызға. Ауыл шаруашылығы саласындағы мал шаруашылығында кооперативтер не үшін қажет? Ең бірінші кезекте олар өздерінің шығарған өнімдерін көлемін біріктіріп, тұтынушыларға тиісті деңгейде жеткізіп беру. Сатуға? Сатуға ең бірінші кезекте оларға шығарған өнімдерін сатып беру. Себебі бұл жерде мен түсіндіріп айтайын. Мысалы қосалқы шаруашылықтар. Әрқайсысында бір сиыр, біреуінде 5 сиыр, біреуінде 3 сиыр бар. Олардың шығарып атқан өнімі, мысалы өзі оны толық өңдеп нарыққа шығаратын болса, өздеріңіз білесіздер, оның алған пайдасы өзінің шығындарын ақтамайды. Сондықтан олар өзінің өнім, мысалы біреу 10 литр болсын, біреу 20 литр шығарсын. Сүт айтасыз ғой. Сүт айтып отыр. Иә, бәрі бірігіп тиісті жерге тапсыратын болса, ол өнім ертең көлемі ұлғаяды. Яғни олардың оператив шығындары азаяды. Шығындар азайғаннан кейін түскен қаражат оларға пайдасы көбірек болады. Сондықтан бұл жерде мысалы мал шаруашылық сүт өндіру саласында өте тиімді болып жатқан да дәлел осы. Сатуға тиімді. Қазіргі уақытта мысалы біздің халықта көбінесе коллективизация деген ұғымды барлығы естіген біледі, иә, мысалы барлығы соны ойлайды. Тарих бар. Бірақ енді бұл кезінде бізді тарихта болған нәрсе дұрыс айтасыз. Қудалап тұрып барлығымызға біріктірген.
Колхозға кірдіңіз. Барлық өз малыңды, мүлкіңді алып, бәрі бір жерге қосыңдар. Ал енді қазір қорқып жатыр, я дұрыс айтасыз. Ол үшін біз осы кооперация заң қабылданғаннан кейін министрлік ретінде барлық жергілікті жерлерге шығып, осындай жұмыс топтарын құрып, сонымен түсіндіру жұмыстарын жүргізе бастады. Өйткені біз түсініп тұрмыз. Қазіргі уақытта ең біріншіден осы түсіндіру жұмыстарында қазір ең басты міндет болып тұр. Түсіндіру мәселесінде не тиімді? Не тиімді? Ауылға тиімділігін көрсету керек та. Мысалы, бес негізгі тиімді бағыттарын айтайықшы. Өзіңіз айтып беріңізші, бірінші қандай? Ең біріншіден алатын болсақ, ол мысалы өндірілген өнімдерін жақсы бағамен және үлкен көлемде сату. Ол бірінші тиімділік, біріншіден. Екіншіден, қаржылық институттардың кредиттеріне, мысалы немесе банктердің кредиттеріне қол жеткізу. Ол да бір мәселе болып келеді. Тікелей алуға болады ол кредит. Тікелей алғанда ол жерде андай үлкен көлемде ала алмайды. Өйткені қазіргі адамдарда немесе кепілі жоқ, немесе бастапқы жарнасы бұл жоқ ол. Мысалы, жеке қосалқы шаруашылық алатын болсақ, ол кішкентай ғана шаруашылық. Кооперативке біріксе, сонда арзан несие алуға мүмкіндік бола ма? Жаңа бағдарламаның аясында осы кооперативтерге кепілсіз кредит беру бойынша жаңа бағдарлама. Үшінші қандай мысалы пайдасы бар? Үшіншіден экономикалық тиімділік, я мысалы шығындарын төмендету. Егер де мысалы өсімдік шаруашылығын алатын болсақ, мал шаруашылығын алатын болсақ, мысалы жаңағы айтып кеткендей, асыл тұқымды бұқа сатып алу кезінде, мысалы асыл тұқымды бұқаны алған кезінде сенде мысалы 5 басың болса, 5 бас қалсаң өте қымбатқа түседі. Егер де кооперативқа бірігіп алатын болсаң, онда 30-40 басқа ол төмендірек бағамен, және оған қоса сіздер мемлекеттің субсидиясына қол жеткізе аласыздар. Сол тағы да бір тиімділігі. Екінші, мысалы өсімдік шаруашылығын алатын болсақ, қазіргі уақытта мысалы жанар жағармай сатып алып жатыр. Кіші шаруашылықтар көбі қол жеткізе алмайды, шын айтқанда. Сондықтан олар бірігіп осы жанар жағармай тұқымға қол жеткізуге үлкен көлемде алуға, және мысалы экономика нарығында болғандықтан үлкен көлеммен алған кезінде сен біз сонда бағасын да төмендетуге мүмкіндік. Көтерме саудан айтасыз ғой. Бір осы бүгінгі қатысқан кісілер айтпадыңыздар, қайта өңдеу. Мысалы бір адам ондай завод немесе бір цехті де сатып алу қиын, мысалы оған қаржысы жетпейді. Қайта өңдеу мәселесі бар ма? Инфрақұрылым дайындау, ортақ жол салу, ортақ жаңағы жарығын апару, ортақ су жүйесін апару, кооперативке ондай мүмкіндік бар ма? Мүмкіндік бар. Кооперация заңында ешқандай ондай шектеу жоқ. Кез келген жұмыстармен айналыса беруге болады. Енді қайта өңдеуге келетін болсақ, мен айтып кетейін. Қайта өңдеуге келетін болсақ, және осы мысалы ет пен сүтті алатын болсақ мал шаруашылығында, иә, 70-80% қазір жеке қосалқы шаруашылықта өндіріліп жатыр. Бірақ оның енді зауыттарға келетін болсақ, сүт және ет өңдейтін зауыттар, олардың көлемі тек қана 60%-ға жүктелген. Бұл ең басты мәселе. Сүт бар мысалы, бірақ ол қайта өңдеуге түспейді. Бұл қайта өңдеуді жасау үшін сүт қабылдау бекеттерін құру керек әрбір ауылда. Сол сүт қабылдау. Өйткені неге? Осы қайта өңдеу зауыттары, олар тек қана салқындатылған сүтті сатып алады. Бұлай әрбір адамнан 10 литрден 20 литрін ешкім жинамайды, барлығын білеміз. Сондықтан осы сүт қабылдау бекеттерін сүтті салқындатып, және үлкен қашықтыққа апаруға мүмкіндік беріледі. Жалпы экономикалық тұрғыны алатын болсақ, ол бір бөлек мәселе. Енді екінші жағы қауіпсіздік бар. Мысалы, қазіргі таңда біздің елді мекендерде өздеріңіз білесіздер, жағдай қандай. Әр қорада біреуінде 50 қой бар, біреуінде 5 сиыры бар, біреуінде 10 жылқысы бар. Бәрі ауылдың маңайына малын жайып жүр. Яғни ветеринариялық қауіпсіздік қамтылып жатқан жоқ. Екіншіден, жайылымдарды пайдалану мәселесі бұл жерде тиімсіз, және басқа да мәселелер туындайды ауылдың маңайында. Ал енді әрқайсы, мысалы Шалғайдағы немесе алыстау, елді мекеннен алыстау тұрған жайылымдарға апару мүмкіншілігі шектеулі. Мысалы, менде 5 сиырым бар болатын болса, мен оның бәрін ауылдың сыртына апарып жаймай, мен ауылдың маңайында жаям. Ал егер олар халық бірігіп жайылымды пайдаланатын болсақ, оның тиімділігі қайда артады. Екіншіден, олар малды біркелкі қылып ұстайтын болса, мысалы пада тек қана сиырлар, падада тек қана қойлар, немесе тек қана жылқы бөлек, малдар бөлек болатын болса, ветеринарлық қауіпсіздік қамтамасыз етуге толық мүмкіншілік бар. Дұрыс айтасыз. Және тиісті іс-шараларды бәрін пайдалануға болады. Жерді пайдалану тиімділігін арттыруға тиіспіз. Суармалы егіс алаңын 5 жыл ішінде 40%-ға кеңейтіп, 2 миллион гектарға жеткізу қажет. Ал енді мемлекетке қандай пайдасы бар? Ауыл шаруашылығында жұмыс болады, содан кейін салық түседі. Салық түскесін біздің мынау үкіметке сондай пайда. Сосын енді біз ауыл шаруашылығын дамытамыз. Жұмыс орын деп айтқаныңызға мен толық келсем, міне қазір үлкен проблема. Ауыл шаруашылығы 45% халық сонда тұрады. Міне, алдағы уақытта басқа жерде жұмыс орнын ашу қиын. Егер біз
ауыл шаруашылығын дамытып жаңа жұмыс орнын ашпасақ ауылдың көптеген азаматтар жұмыссыз қалады. Солай ғой. Қазіргі уақытта сондай жағдай. Не? Енді біз қазір оның жағдайды өзгертуіміз керек, кооператив арқылы біз өзгерте аламыз. Дұрыс айтасың, да. Не? Біз сол жағын айтуымыз керек. Мен мемлекетке жұмыссыздықты азайту, біздің экономикамыздың тиімділігін көтеру. Тағы да бір үлкен проблема, оны да айтып кетуіміз керек. Қазір Қазақстан 1 триллион теңгенің ақшасына жылда тамақ алып келеді сырттан. 1 триллион. Біздің бюджетте онсыз да тапшы ақшаны 1 триллион сыртқа кетіп жатыр. 1 триллион теңге. Ал енді сол 1 триллион ақшаны біздің ауыл шаруашылық саласына таратып берсек қалай дамитын еді? Бірақ біз өкінішке орай бұл қаржыны сыртқа жіберіп жатырмыз. Аграрлық сектор экономиканың жаңа драйверін айналуы керек. Құрметті телекөрермендер, құрметті студия қонақтары, міне біз шетелде кооперацияның дамуын айтып жатырмыз. Мысалы, ақш, Европадағы мысалы Швейцария, Дания мемлекеттері мысалы 100% ауыл шаруашылық саласындағы өндірістер кооперативке біріккен және бірге қызметін атқарады. Осы мемлекеттердің арасында біз Данияны алдық. Дания енді азаматтардың саны бойынша бізден 3 есе аз, бірақ жер көлемі бойынша 130-ші орында дүние жүзінде. Қазақстанда бізде 17 миллион халық бар, бірақ біз 9-ші орындамыз. Егер көрсеңіздер, Данияда 300 ғана кооператив бар, бірақ тамақ өндіру бойынша Дания дүние жүзінде 1-ші орында тұр. Арнайы бөлінген қаржылар және сату жүйесі осы кооперативтер арқылы жүргізіледі. Ең негізгісі, барлық шыққан ауыл шаруашылық өнімі 75% осы кооперативтерде өндіріледі және ары қарай сатылады. Ал енді Қазақстанды көрейік. Біздің қазақ елін айтатын болсақ, міне бізде 9-ші орындамыз. 17 миллион 733 мың азаматтар тұрады және бізде мынау кооперативтердің саны көп, бірақ өкінішке орай мен айтып кеткендей 1 триллион теңгені біз сыртқа жіберіп тамақ алдырамыз. Өз өзімізді тамақпен қамтамасыз етпей отырмыз. Сол себептен 100 қадам бағдарламасы бойынша арнайы талап қойылды. Бізде кооперативтер ашу туралы. Кооперативқа біріккен кезде әр шаруашылық бөлек болып қалады. Ол шаруашылық өз жүргізеді. Ол тек қана кейбір жасаған кейбір әрекеттеріне үшін қосылады. Бірақ жалпы әр шаруашылық бөлек болады. Солай ғой. Соны айтуымыз керек. Көбісі қорқуы мүмкін. Баяғы колхоз қылып жібересіңдер. Барлығы малымыз ортақ болады. Өніміміз ортақ болады. Қазіргі мынау қазіргі кооперативтің жұмысы ашық. Жыл сайын оны аудитті тексереді, оның жартысы құнын, сол аудит тексерудің құнын үкімет төлейді. Бір ірі өндірістер бар. Мысалы, бұл кісі көбірек жер алды, бұл кісінің жері аздау, бұл кісінің шаруашылығы енді бастады, жас маман жерді енді алды. Ал енді барлығын ең мықты билеп кетпей ме, ертең барлық пайдасын бір жаққа кетіп қалмай ма? Жоқ, ол жерде бір мүше, бір дау, бір дауыс деген не бар. Оның көлеміне немесе оның жағдайына байланысты емес. Дұрыс айтасың. Міне, бұл кооперативтер өте демократиялық түрде құрылған. Құрылады. Әр кооперативтің бірақ дауысы бар. Дұрыс айтасың. Қазіргі кооперативтерге жаңғыз мынау жекеменшік кісі емес, мынау мекемелерде кіруге болады. Оның да бірақ дауысы болады. Ал енді бұл тақырып қызу талқылау болып жатыр. Дегенмен де жарнамаға кезек берейік. Арнадан алыстамаңыздар. 15-ші жылы заң қабылдадық. Қандай проблемалар бар? Енді ол өзінен өзі жүріп кететін дүние емес қой. Ең бірінші кезекте шаруаға егер ол тиімсіз болатын болса, ол ешқашан бірікпейді. Бірігудің да өзінің жолдары бар. Мысалы, бір шаруа әйтеуір өзінің жұмысын атқарып, өзіне әйтеуір лайықты бір табыс тауып, аз болсын көп болсын әйтеуір тауып жүр. Қазіргі күнде әйтеуір нанын жеп аштан өліп жатқан адам жоқ. Дегенмен өнім көлемі, одан кейін қазір олардың жағдайы өзінің бір шегіне жетті. Ары қарай даму үшін оларға бір жолын табу керек. А нақты жолы олардың нақты процестерін біріктіру. Сондықтан олар ары қарай өздерінің өндірістерін дамытуға мүмкіншілік беріліп отыр. Және ары қарай өзінің өнімдерін нарыққа
тиімді бағамен сату жол ашылып жатыр. Бізді көпсін айтын нәрсе, мысалы, дамыған мемлекеттерді әр жұмысшы бір сағаттың ішінде 49 доллардың затын шығарады екен. Қазақстанда орта есеппен алатын болсақ, 27 доллардың затын шығарады екенбіз. Ал ауылшаруашылық саласында одан екі есе төмен. Сол себептен айлық та аз ауылшаруашылығында. Сол себептен заты да қымбат болады. Сол себептен жаңа технология бару қиын. Осы кооперация мәселесі осы проблеманы шешуге көмектесе ме? Егер де мысалы Франция алатын болса, басқа Европа мемлекеттерінің қай жерде кооперация жақсы дамып жатыр. О жерлерде ол ондаған жыл қажет болды. Бізге де мүмкін, ал біз кішкене оны жеделдетіп тезірек жасау үшін ол үшін үлкен түсіндірме жұмыстарын жүргізу керек. Мысалы, басқа мемлекеттердің эксперттерімен сөйлескен кезіңізде олар айтқан, біздерде бұл былай қалай жүргізілген. Мысалы, жаңадан шыққан мамандарды оқытқан, түсіндірген оларға кооперацияның міндетін мысалы қалай болатын. Тек қана сол арқылы біз қол жеткіздік деп айтып жатыр. Ал біздерде қазір енді ол сол бағытпен бізге де жұмыс істеу керек. Ол үшін үлкен түсіндірме жұмыстарын жасау керек. Университеттерге, мысалы, институттарға, колледждерге бағдарламаларға осы кооперацияның міндеттерін қосу керек. Біз осы жұмысты осы жылдан бастап жатырмыз. Мысалы, ауылдық округ әкімдерін алатын болсақ, 2400-ге жуық ауылдық округ әкімдерін, аудан әкімдерінің орынбасарларын оқыттық осы жылы. Осы кооперация мәселелері бойынша қандай несі бар деген сияқты. Өте дұрыс, енді мен ойымша, енді сіздің біздің қоғамдық кеңес хабарымызда сол үшін жүргізіп жатырмыз. Арнайы осы тақырыпты алу мақсатымыз осы біздің көрермендерге түсіндірейік. Екінші мәселе бұл жерде. Мынау жерді тиімді пайдалану мәселесі. Енді бізге биылғы жылдың бір үлкен оқиғаның бірі жер реформасына қатысты қоғам арасында болған пікірлер. Көп сын айтылды. Жалпы осы кооперативті жасау және жер тиімді пайдалану мәселесі шешіле ме, қалай ойлайсыз? Жер тиімді пайдалану жөнінде кооперативтің өте үлесі көп болады. Себебі мынау жергілікті жерлерде шаруа қожалықтары көп арызданып жатыр. Жаңағы прокуратура бар, тексерушілер бар, жерді тиімді пайдаланмай жатыр деп оларды күйдіріп жатыр. Неліктен? Жаңа алдында айтып өттік, жаңағы шаруа қожалық өзінің 500 гектарына техника алмағаннан кейін жаңағы сапалы тұқым алмайды, оны уақытында жырта алмайды. Ал енді кооператив болса, ол жаңағы 4-5-еу айттық, қосылып тракторын алып, тұқымын алып, оның өте пайдасы зор деп ойлаймын. Енді сіз өзіңіз шыныңызды айтыңызшы, енді сіз фермерлермен бірге көп байланыс жасайсыз, жаздай ел араладық бірге мынау жер комиссияның мүшесі ретінде. Жалпы бүгін кооперативке бірігу қалай болып жатыр? Бүгін өте қиын болып жатыр. Қиыншылығы жаңа алдында да айтып өттік. Мен өз басым 4-5 жыл бұрын ауылға барып, әуелі біреуді үйрету үшін өзінің тұратын ауыл сенетін фермерлердің басын қосып кооператив құрайыншы деп 10 фермерді мектептің ішіне барып тұрып, менімен жазып тұрып, тиімділігін жаңа айтылған бүкіл пайдасын айтып тұрып, олар көніп тұрып, артынан әйелі дұрыс емес болды, інісі дұрыс емес болды, анау дұрыс емес болды, сондай қиыншылықтар ұшырады. Сондықтан бұл менің айтып отырғаным жаңа жұмысты күнделік өткізу керек. Бір ғана бір оқыта салып, ертең жүріп кетеді деген болмайды. Күнделік жаңа тиімділігін көрсетіп, бір кооперативті жабылып, жергілікті әкім бар, қоғам бар, ауыл шаруашылығы министрлігі бар, бәрі құрып, көрсетіп, сосын әрмен қарай 2-3 жыл қарайды әлі. Өйткені мен анау кредитный несие кооперативтерін құрдық қой 2000-ші жылдар. Сонда бәрі қарап отатын. Ей, бұл қойш, бұл болмайтын нәрсе деп. Сонда онда да 20 адам. 20 адамнан басын құрып, кооператив істегеннен кейін 2-3 жылдан кейін бәрі кіре бастады. Мен жалпы тағы да бір ойым, мынау жастар немесе бизнеске қызығатын азаматтар ауылға келу үшін мемлекет тарапынан инфрақұрылым жасау керек. Мысалы, жол салу керек. Жарығын дұрыстап апару керек. Интернет қосып беру керек. Қаланың азаматтарымен бірдей. Неге біз ақшаны тек қана қалаға жұмсаймыз? Мысалы, ауыл шаруашылығына біз барлық инфрақұрылымды апарсақ, онда жаңаша ойланатын азаматтар бар. Инфраструктура құрылымы болмаса, барлығы кәсіпорындарда кісілерді тұра алмайды. Сосын сол жақтан не құрылай бастайды и кетеді. Енді былай қарағанда жаңа сіз сұрағыңызды айттыңыз ғой. Ауыл шаруашылығын, кооперативтерді қалай дамыту керек? Оның қандай проблемалары бар? Біз қазіргі уақытта міне ауыл шаруашылығында 80% сүт мынау не отбасы шаруашылығынан келеді. 70-80% мал сонда. Біз соншама қыруар малды мынау отбасы шаруашылықтарында ұстаймыз.
Бірақ сол отбасы шаруашылығы не екен деген заң жоқ. Басқа елдерде, күллігі елдерде бар. Россияда бар, басқа барлығы елдерде бар. Қанша уже міне 2005 жылдан бері сол заңды шығарамыз деп келеді, міне 10 жылдан асып кетті. Біздің мынау кооперативтер қазір мынау сүт жинау пункті, мал нені бордақылау пункті дейді. Оны арман қарай қандай продукт қылу керек, оны қалай сату керек, оның проблемаларын шешу керек. Сол біз қалай ақшаламыз сол жерден, соған кейін жеткізу керек. Ал енді мынау сұрақтың барлығы қазір міне біз тек қана түсіндіру емес, тек қана заң емес, мынау ауыл шаруашылығында жүйелі түрде қандай көмектер болып жатыр, сол туралы айтып берсеңіз. Ауыл шаруашылығын дамыту бағдарламасын алатын болсақ, бұл ең бірінші міндет жаңағы ауыл шаруашылығы кооперацияларын құру және оларды дамыту. Бұл міндет мысалы 500 мыңнан аса жеке қосалқы шаруашылықтарды және кіші шаруашылықтарды ауыл шаруашылығы кооперациясына бірігу болып, бұл бағдарламаның ең басты міндеті болып тұр. Екінші міндет бұл мақсатқа бағытталған экспорттық саясат және органикалық өнімдердің брендін құру. Енді бұл міндет алатын болса, қазіргі уақытта мысалы экспорттық саясатты дамыту, қай жерге қандай өнімдерді сату, қай мемлекет мысалы біздің өнімімізді қажет етіп тұр, қаншалықты олардың заңдары қандай деген сияқты, соның барлығын қарастырып экспорттық центрларды құру арқылы осы продкорпорацияның ішінде қайтадан қарастырып, бұл продкорпорацияны. Ауыл шаруашылығы мысалы біз қазіргі уақытта кредит немесе субсидия дейміз ғой, мысалы мына ауыл шаруашылығы барынша қамти отырып мысалы мемлекеттік қолдау шараларының қол жетілдігін ұлғайту дейміз. Бұл үшін мысалы қазіргі уақытта алатын болсақ, мал шаруашылығында қазіргі уақытта осы 24 мың ғана шаруа қожалықтары және үлкен шаруашылықтар субсидия қол жеткізіп жатыр. Енді өнімді өткізуге және өндеуге арналған ауыл шаруашылығы кооперациясы дейміз. Енді жаңа біз барлық осы бағдарламаның көлемінде айтып жатқан сұрақтар бұл осы бір презентацияның көлемінде көрсетілген болатын. Мысалы өндеу кәсіпорындарын алатын болсақ, мысалы 30-дан 60%-ға 70%-ға дейін өндеу кәсіпорын жүктемелігі тек қана осы көлемде ғана. Жаңа өзіңіз айтып өткендей өте үлкен импорттық көлемдер бар. Мысалы сүт өнімдерін алатын болсақ, 30-дан 40%-ға дейін осы өнделген өнімдер мысалы осы нені алатын болса, сары май, ірімшік сияқты заттарды алатын болсақ, олар шетелден әкелінеді. Ал осы егер де біз кооперацияның арқасында осы қайта өңдеу кәсіпорындарын жүктемелігін көбейтетін болсақ, бұл мемлекетке қайта осы импортты жабуға көмектеседі. Оны көтеру үшін қандай шаралар қабылдайсыздар нақты сонда? Мысалы бұл жақсы көрсеткіштер, дәл осындай болса жаман болмаймыз әрине. Дегенмен де қалай жасайсыздар бұл? Енді бағдарламаның аясында қарастырылған 80%-ға жүктемелігін көбейту осы 5 жылдың ішінде. 5 жыл деген үлкен уақыт, бірақ енді олардың көлемін көбейту үшін оның нарықтық қай жерге сатылатын бірінші анықтап алу керек. Ол үшін қосымша уақыт қажет болады. Мысалы сүтті алатын болсақ, ең біріншіден осы ауыл шаруашылық кооперациясының көмегімен жеке қосалқы шаруашылықтарда сүттің мысалы 500 мың тонна көлемінде сүтті жинауға өзімізге міндет қойып тұрмыз қазіргі уақытта. Оған қоса оның егер де жүктемелігін алатын болсақ, бізге 80%-ға жүктемесі жеткізу үшін жалпы 900 мың тонна сүт керек шикізат ретінде. Оның 400 мың тоннасын осы жанұялық сүт фермалары дейміз ғой, соларды құру арқылы осы 400 мың тонна, жалпы сол 900 мың тонна сүтті қайта өндеуге жеткізетін болсақ, сол кезде біздерде импорттың көлемі төмендейді 15-20%-ға дейін. 1200-ден астам кооператив болады деп тұрсыз. Бүгінгі саны қанша және қаншаға өседі? Және ол кооперативте қызмет атқаратын азаматтар саны қанша болады? Бүгінгі уақытта 896 кооператив құрылған болатын жаңа заңның аясында статистикаға. Бұның ішінде 150-ге жуық ол жеке қосалқы шаруашылықтар біріктіріп жатқан осы ет, сүт, көкөніс, басқа да бау-бақша жағынан құрылған кооперативтер. Енді ауыл шаруашылығы кооперативтерінің адамдарды мысалы біз айтып жатырмыз ғой, оларды ынталандыру керек, жасау керек деген сияқты. Ол үшін осы жаңа бағдарламаның аясында бір мәселе бар, өте халыққа ұнамды болады деп ойлаймыз. Ол жерде мысалы сатып алған инфраструктура дейміз, сүт қабылдау, сою бекеттер барлығын осы инвестициялық субсидия көлемінде 50%-ға дейін төмендету. Оған қоса осы құрылған кооперативтердің әрбір өндірілген етіне, сүтіне субсидия төлеу. Мысалы сүтке алатын болсақ, әрбір өндірілген және қайта өңдеуге тапсырылған сүтке 10 литрдан субсидия төленетін болады. Жалпы бүгінгі күні тағы да қандай күтетін мемлекет тарапынан көмектеріміз бар? Сол туралы талқылайтын боламыз. Сіздердің келіп хабарымызға қатысқандарыңыз үшін алғысымды айтамын. Біздің келесі қонақтарымыз осы ауыл шаруашылығы саласын қосымша қаржыландыру, көмек көрсету бойынша жұмыстар туралы ақпараттандыратын болады. Жарнамаға кезек берейік, арнадан алыстамаңыздар. Эфирде қоғамдық кеңес, хабарымыз жалғастырамыз. Келесі сөзді Ақтөбедегі әріптесіміз Бибігүл Ерболатқызына береміз. Рахмет Астана.
әлемдік және отандық тәжірибеде көрсетіп отырғандай, кооперация процесі дамыған тұстағаны ауыл шаруашылығын дамуы айтарлықтай жоғарылайды. Бүгінгі күні маңызды мәселе болып табылатын кооперация мәселесі Ақтөбе өңірінде қалай жүзеге асуда. Осы орайда біз бүгін студиямызға Ақтөбе облыстық ауыл шаруашылығы басқармасы басшысының міндетін атқарушы Құсайын Сәрсенбайды және ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры акционерлік қоғамы Ақтөбе облыстық филиалының директоры Гүлжанат Ерғазинаны шақырып отырмыз. Жоғарыда айтып өткенімізде ауыл шаруашылығы секторының жаңаша дамуына бір серпіліс беретін кооперация мәселесі екендігін біз жақсы білеміз. Өңірде бұл мәселе қалай жүзеге асуда? Бүгінгі күнге бізде облыс бойынша 67 кооператив құрылған, және 6-ы тіркеуде тұр. Бұл кооперативтерге 1000-ға жуық жеке қосалқы шаруашылықтар бірігіп отыр. Қазіргі күннің өзінде оларда 5,5 үстінде ірі қара, жылқы, қой, ешкі жинақталған. Бұл кооперативтер бүгінгі күнге жұмысын бастап бірнеше бағытта жұмыс істеуде. Олардың айтап айтар болса, 33-ші таза етті бағытта болатын болса, 10-ы сүт бағытында жұмыс істеп отыр. 11-і аралас, онда егін шаруашылығы да бар, сүт та, ет шаруашылығы да бар. 4-і дәстүрлі салалармен, 2-і көкөніс, картоп егумен айналысатын кооперативтер. Облыс әкімінің қолдауымен осы жуырда ғана оларға біз 13 сүт таситын автокөлік, 13 ет таситын автокөлік, 2 сүт қабылдайтын пункт және 4 сүт таситын автоцистерна алып бердік. Бұл кооперативтер бүгінгі күнге жұмысын бастап, өздерінің алғашқы табыстарын таба бастады. Кооперацияны қаржылай қолдау жағы қалай жүзеге асып жатыр? Биылғы жылы енді біздің қор арқылы, біздің филиалымыз арқылы осы ауыл шаруашылық саласындағы жобаларды іске асыру үшін біз 3 миллиардтың үстінде қаражат берген болатынбыз. Ауыл шаруашылық кооперативін ашып, оны әрі қарай дамытам деген ауыл шаруашылық саласында жүрген азаматтарға әдейі 500 миллионға жуық қаражат бөлініп отыр. Осы қаражатқа 50 жоба түсіп отыр, оның жалпы сомасы 223 миллион қаралып отыр. Енді біздер бере алам, әрі қарай дамыйым деген азаматтарға қаражат әлі жетеді. Бұның бәрі 6%-дан беріледі. Алатын соммасына қарай ол 5 жыл, 7 жыл, 10 жылға дейін беріледі. Не кедергі? Мен ойлаймын, кедергі ешқандай жоқ. Тек мысалы, олар біздерге енді құжаттарын тапсырған кезде көбіне көп шалғай ауылдағы жаңағы азаматтардың құжаттары дұрыс болмайды. Қағаз басылықтан шаршап кетеді кей жағдайда, солай ғой. Енді бұның жеңілдік бір түрі, біздің кредит алам деген азаматтардың бәрі келу ондай талап қоймаймыз. Ол өзінің жаңағы селқос кооперативтің өзінің басшысы болады ғой. Тек қана сол басшысы ғана келе алады. Я болмаса көптеген көмекті бізде ауда ондарда біздің жаңағыдай палата предпринимателей деп айтамыз, сол арқылы да солар келіп, солар бүкіл құжаттарын тапсырылады. Осының бәрі де олар үшін көмек. Енді келесі сұрақ Құсайын Үскентұрұлы сізге болмақ. Жалпы ауыл шаруашылық кооперациясы туралы заң қабылданды дегенмен жаңа айтылып отырғандай, алыс елді мекендегі шалғайдағы ауыл шаруалары бұл заң туралы еміс-еміс естігендерін айтады. Оның артық тиімді тұстарын көп жағдайда білмей жатады. Осы үгіт-насихат жұмыстары тиісті деңгейде жүргізіліп жатыр ма? Бізде бүгінгі күнге бұл сала бағытта бірнеше жұмыстар жүргізілді. Оның ең бастысы, біз бірнеше рет осы жаңадан құрылған кооперативтердің базасында семинарлар өткіздік облыс әкімдігінің қолдауымен. Екіншіден, бүкіл елді мекендердегі ауылдық округ әкімдерін 3 күндік оқытудан өткіздік. Бұған енді ауыл шаруашылық министрлігі өзі басшылық жасады, ұйымдастырды. Оған кәдімгі Жәңгір хан атындағы Батыс Қазақстан университетінің ғалымдары сабақ беріп оқытты. Үшіншіден, бізде облыс бойынша қазір бірнеше топ құрылған, жұмыс тобы. Осы жұмыс тобы әр ауданға бекітілген. Оның құрамында осы ауыл шаруашылық мамандары бар. Мына қаржылай қолдау қорының қаржы мамандары бар. Басқа да жер бөлімінің мамандары бар, басқармасының. Осы мамандар ауылдық елді мекендердің әрқайсысын аралап, бүгінгі жұмыстар жүргізіп жатыр. Осының нәтижесінде енді мен ойлап отырмын, 67-70-ке жуық кооперативтің құрылуы әлі бұл жұмыс жалғасын тауып жатыр. Бірнеше кооперативтер құрылып, құжаттарын өткізіп жатыр. Рахмет, олай болса әңгімелеріңізге. Астана, сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет, Бибігүл Ерболатқызы. Мен ойымша Ақтөбедегі әріптестеріміз бүгінгі пікірімізге жақсы пікірлер қосты. Ал енді айтылған проблемалар бүгінгі біздің студиядағы айтылған мәселенің жалғасы деп есептеймін. Қаржы мәселесі, заңды дұрыс түсіндіру мәселесі.
Ақтөбе облысына осы күзде сапармен бардым. Ұлттық кәсіпкерлік палатасының атынан Темір ауданында бір азаматтың шаруашылығында болдым. Ешкі шаруашылығымен айналысады екен. Енді 100 шақты ешкілер бар. Мысалы, өте асыл тұқымды. Мысалы, бойы 1 метр, салмағы 120 келі, бір ешкі 8 литр сүт береді. Өте қою, майлы. Бірақ аппарат алайын десе, оған қаржы жетпейді. Енді үлкен өндейтін цех ашайын десе, ауылға ең көп болса бір 15 миллион теңге несие береді екен. Ол айтады, менің орта есепте 60 миллион теңге қаржы керек. Себебі мен одан басқа саламайын дейді. Сол себептен мынау сіздерді біз арнайы студияға шақырып отырмыз. Осындай азаматтарға қандай бір көмектеріңіз бар? Кооперацияны дамыту мақсатында бізде арнайы бағдарлама әзірленген, ынтымақ бағдарламасы. Yeah. Онда әр кооперативке 50 миллион теңгеге, 50 миллион теңге несие 7 жылға дейін 6%-мен беру. 50 миллион теңге, иә. Жаңағы мен айтқан азамат егер қасындағы кәсіпорындармен біріксе, шаруашылықтармен 50 миллион теңге алуға мүмкіншілігі бар. Алуға мүмкіншілігі бар, иә. Жақсы екен. А пайызы қанша болады сонда? 6%-мен береді. 6%-мен береді. 6%-мен 7 жылға дейін беріледі, иә. Яғни біз Ауыл шаруашылығы министрлігі тарапынан арнайы бағдарлама әзірленген шаралар, сол шараның ішінде отбасылық мал бордақылау алаңдары қарастырылған. Сол шаралардың аясында үш бағыты бар. Ол бірінші бағыты отбасылық жаңа мал бордақылау алаңдары, соларды қаржыландырамыз. Екінші бағыты ол сүт қабылдау бекеттерін қаржыландыру. Және үшінші бағыт осы кооперативтерді қаржыландыру. Кооперативтерге өз қаражатымыздан 7 жылға дейін арнайы сол бағдарламалар бар. Енді ауыл шаруашылығы саласына ең жетіспейтін қажеттіліктің бірі ол мамандар. Кадр дайындау жағынан қандай мүмкіншіліктер бар, қандай көмек бар? Кадр жағынан айтатын болсақ, министрліктің қарамағында арнайы орталық бар. Оның құрамында 3 университет, 20-дан астам ғылыми институттары және арнайы аналитикалық орталық, сонымен қатар трансферті тарту орталығы бар. Жаңа сіз айтып атқан трансферті тарту мәселесі осы үлкен холдинг деп айтуға болады, орталық арқылы жүзеге асырылып жатыр. Әрине, бұл мәселе тез оңай шешілетін мәселелердің бірі емес. Жақсы кадр дайындау үшін біріншіден оны дайындайтын білікті маман керек. Ол мамандарды да, мысалы, дайындау үшін әлбетте, егер біз ғылыми тұрғыдан, технология тұрғыдан айтатын болсақ, біз шетелдік әріптестермен ынтымақтастық жасамай оған жете алмаймын. Осы жаңа технологиялар алып келгендерге қандай көмек бар? Жалпы трансфер туралы айта кететін болсақ, мына ауыл шаруашылығының ерекшелігі бұл тек қана техника жағынан ғана емес, трансфер ол тағы осы егін шаруашылығы болсын, мал шаруашылығы болсын, яғни тірі жандарды бері қарап келген кезде оны қалай болса да жергілікті жағдайға баптау керек. Ол кем дегенде 1-2-3 жыл өтеді ондайға. Сондықтан кейбір нәрселер техникалық трансферт болатын болса, оны бірден алып келіп осында пайдалана беруге болады. Бірақ басқа жағдайларда оған тағы да уақыт қажет болады. Егер, мысалы, техника жағынан айтатын болса, ол шетелдік техника болсын, осында Қазақстанда өндірілетін техника болсын, ол жағынан министрлік тарапынан, жергілікті атқарушы органдардың тарапынан инвестициялық субсидиялар бөлінеді. Яғни техниканы сатылған кезде оның белгілі бір үлесі, ақшасы бюджеттен қайтарылатын болады. Қазір жергілікті өзін-өзін басқару жүйесі заңда әкімдердің ондай жүктемесі жоқ. Мынау кооперативтер дамыту, бизнеске көмектесу. Себебі жергілікті ауыл шаруашылық саласындағы салықтан ол ауыл пайда көрмейді. Олардың бюджетінде ол қаржы қаралмаған. Сол себептен пайдасын көрмегесін, ауыл әкімі ол кооперативтерге көмектеспейді. Мысалы, қалай ойлайсыз, ауылдың әкімдерін жауапкершілігін көтеру үшін не істеу керек? Ең бірінші кезекте олардың жауапкершілігін көтерілу үшін оларға біраз билік беру керек. Яғни осы елді мекенді дамытуға олар толық үлесін қосатындай мүмкіншіліктер болу керек. Яғни оған сіз айтқандай салық түсетін болса, бюджетінде қаражат болатын болса, енді ауыл әкімінен артық сол жердегі мәселелерді білетін адам жоқ деп ойлаймын мен. Біз 16-шы жылы 60 мың тонна етті экспортқа шығару керек еді. Міне қазіргі мынау 16-шы, 17-шы, 18-шы жылдарда біз кооператив арқылы 100 мың тонна ет шығаруымыз керек. Оны кім шығарады? 32 мың орын отбасы.
отбасы шығару керек. Оны барлығын сол 32 мыңды отбасы шаруашылықтарын біз ипі қылуымыз керек. Ол тағы да проблема. Оны кім жасайды? Оны мынау сол әкімшілік көмектесіп, соған жағдай жасап, сол 32 мың кісіні жанұяны біз соған нетуіміз керек, өзгертуіміз керек. Мынау біздің сүт заводтарын алсақ, сүт заводтарының тиімділігін пайдалануы 64%. Оны 20%-ға көтеру үшін 668 мынау сүт жинайтын пункттар жасау керек. Оны сол пункттарға сүт жинау үшін оған не молоковоздар керек. 4 пунктқа 1 молоковоз, 167 молоковоз керек. Осы есептің бәрі әкімдер біле ме, білмей ме? Менде күмәнім бар. Неге? Мысалы, мен ойымша, енді ауылда қандай бір асып баратқан саясат жоқ, көп жұмыс жоқ, әкімдер бірінші кезекте осы ауыл шаруашылығымен айналысу керек деп ойлаймын. Қабылдау бекеттері бойынша бізде арнайы бағдарлама бар. Ол бойынша 4.5 жылға 6%-пен 5.5 миллионға дейін әрбір сүт қабылдау бекетіне 5.5 миллион теңгеге дейін береміз. Рас, ол 60%-ға қазір қуаттылығын пайдаланып жатыр. Кейбір облыстарды қарайтын болсақ, ол көрсеткіш 36-30%-ға дейін түсіп кеткен. Сол облыстармен біз тығыз қазір жұмыс жасап жатырмыз. Қосалқы шаруашылықтарды қолдау үшін жұмыспен қамту бағдарламасы аясында біздің мекеме биыл 24 миллиард теңге игердік. Оның ішінде 80%, яғни 20 миллиардтай теңге, ол ауыл шаруашылық саласына бағытталды. Оның ішінде енді тоқтайтын болсақ, 13,6 миллиард теңге 4800 отбасылық мал бордақылау алаңдарына жіберілді. Осы сүт қабылдау бекеттері бойынша біз 33 сүт қабылдау бекеттерін қаржыландырдық 130 миллион теңгеге. Күзде арнайы қаражат бөлініп, біз осы кооперацияға, сол кооперацияны ынталандыру бойынша жеке қосалқы шаруашылықтарға арнайы несие бөліп жатырмыз қазір. Соның арқасында біз 41 кооператив құрдық бүгінгі таңда. 3 айдың ішінде 41 кооператив жергілікті атқарушы органдармен бірге сондай жұмыс жасалып жатыр. Қосып айтып кетейін, міне, біз ұлттық кәсіпкерлік палатасының атынан арнайы оқыту жұмыстары, ауылдық жерде бизнес ашу, кәсіпкерлік жасау, мамандандырып оқу, агрокомпетенция орталықтары ашып, мынау тек қана жалпыламай теория емес, мынау жылжайды қалай салу керек, сүтті қалай өндеу керек, малды қалай көбейту керек, жемді қалай пайдалану, соны оқытып жатырмыз. Дегенмен де мына жерде бір тағы мәселе туындайды. Міне, жақын арада елбасы заңға қол қойып, мораторийді тағы 5 жылға созды. Ол өте қоғам қолдап жатыр, себебі мынау жер ресурстарын пайдалану саласында көптеген реттеу мәселелерін қолға алу керек. Оның ішінде жер кім қолында? Кезінде заңсыз алғандар бар, тиімсіз пайдаланғандар бар. Соның бәрін анықтауымыз керек. Осы жерде бір сұрақ туындайды. Біздің хабарымызды көріп, кейбір жас азаматтар кезінде ауыл шаруашылық саласында жер алмағандар бар. Немесе ауылда тұрып, сол кезде мұғалім немесе дәрігер болған, оларға жер бөлген жоқ. Немесе қазір басқа тіршілікпен айналысып қалада тұрады, бірақ қалада тұрғасын ауыл шаруашылық жерін алмаған кәсіпкерлер бар. Жер алам дейді, ауылға барам дейді. Ондай мүмкіншілік бар ма бүгін? Жерлер беріле ме? Әсіресе мынау азаматтар аз шоғырланған, аз тұратын солтүстік облыстарда ондай мүмкіншілік бола ма? Қалай жауап береміз? Ондай мүмкіншілік бар деп айтуға болады. Қазір өздеріңіз білетіндей солтүстіктегі облыстарға көшу қону процестері жүріп жатыр. Оған арнайы бағдарлама қабылданған. Яғни оңтүстік облыстардан, оның ішінде оңтүстік Қазақстан облысы, Жамбыл облысы, сол жақтың шаруалары солтүстік Қазақстанға, басқа облыстарға көшіп қонатын болса, оларға жұмыспен қамту мәселесі, одан кейін оларға әкімшіліктердің келісімшарты бойынша оларға нақты жер бөлініп жатыр, жұмыс жасауға несие де беріліп жатыр. Мен бүгін біраз мәселеге сын айттық, кейбір ұсыныстарды айттық. Біз кездескен азаматтарымыз да өз пікірлерін айтып жатыр. Басты мәселе ол осы саладағы атқарылып жатқан шаралар тиімді болса екен. Мемлекетіміздің экономикасы дұрыс дамыса екен. Ауылдағы азаматтарға көбірек жұмыс табылса, және ол азаматтардың әл-ауқаты экономикалық жағдайы дұрыс болса екен деп ойлаймыз. Ал енді хабарымыз аяқталды. Хош, сау болыңыздар.